Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі тыңдайтындарыңыз араланың пайдасы. Араланың ерекшелігі. Ащы дәмді, қышқылдау, райлы, қанды тыйып өкпені қуырады. Араланың ем болатын аурулары және істетілуі. Ішектің кеңірдекшенің созылмалы қабынуына, демікпеге, жұтқыншақтың созылмалы қабынуына, жалақ жараға, үлкен дәрет қан аралас келуге, көтен ішек айналуға, геморройдан қан шығуға ем болады. Біріншісі, кеңірдекшелердің созылмалы қабынуына. Арала мен қызылмияның әрбірінен 1-5 грамм, сарана 15 грамм, стимона 12 грамм, ұнтақтап 4,5 граммнан 3 рет ішеді. Екінші, асқазан ішек жараларына. Арала 3,5 грамм, билетелла 1 грамм, қызылмия 1 грамм, тырнагүл 1,5 грамм, сасық меңдуаны 3 миллиграмм қосып талқандап, салмағы 6 грамм келетіндей оқ-дәрі жасап, әр ретте 1 тал оқ-дәріден күніне 3 рет ішеді. Үшінші, асқазан ішек жараларына қара жел байланғанда 2 дана араланы ұнтақтап, 2 шыны сүт, 1 шыны су, 1 шыны қойдың ерітілген құйрық майын қосып қайнатады. Суы суалып 2 шыныдай қалғанда қайнатуды тоқтатып, 1 шынысын 1 ретте ішеді. Тосапты ішкеннен кейін көңіл айныса, артынан қоюлау шыққан қара шай ішеді. Дене қызып барып ағыл-тегіл терлесе дәрінің желді айдағаны есептеледі. 1 тәулік өткізіп, тосаптың қалғанын жалғасты ішеді. Желді айдап көк бауырды нәрлендіреді. Төртіншісі, кейбір айтуларда араланың дәнін әр күні 1 данадан жеп тұрса, шашқа ақ түспейді делінеді. Бесіншісі, арала жемісінен тосап қайнатып, әр күні бір мәлім мөлшерде жесе асқазан бауырды қуаттандырады, көру қуатын арттырады, иіс сезу, есту, дәм сезу сезгірлігін күшейтеді. Алтыншысы, дәнін күйдіріп күлін сепсе, геморройдан шыққан қанды тияды. Тіс түбі қанағанда істетсе қанды тоқтатады. Істетілу мөлшері 6-9 грамм. Балалар мен үлкендерге 300-дік жағдайға қарай істетіледі. Сіздердің тыңдағандарыңыз көрнекті дәрігер, медицина ғылымдарының кандидаты, құрмет орденінің иегері, ұлттық ғылым академиясының профессоры, шипалы емдеу орталығының директоры Қайрат Айдарханұлының еңбектерінен алынған пайдалы кеңестер.